Бүгін түнде Батыс Қазақстан облысындағы Бәйтерек ауданы Чинарев ауылының тұрғындары шұғыл түрде көшірілді. Себебі өңірмен шектесетін Ресейдің Орынбор облысы Пустабаев ауылында бөгетті су шайып кеткен. Су басуға бүтінгендіктен Чинаревтағы 20 адам Енварцев ауылындағы мәдениет үйіне көшірілді. Қалғандары туған туыстарының үйіне орналасты. Дәл қазіргі уақытта тек 4 адам қалды. Ауылда негізінен 150-дей адам тұрады. Көрші елдегі су қоймасында 8 миллион текше метр су бар. Бөгеттің бұзылған аумағының ені 7-8 метр. Су Елтышовка өзені бойымен Чинарев ауылы тұсынан өтіп жайыққа келіп құяды. Елді мекенге оралдан құтқарушылар мен қажет техника, құрал-жабдықтар жеткізілді. Қазір тасқынның алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр.